Қостанай облысында биыл 4-ші жыл қатарынан құрғақшылық болуы мүмкін. Қардың суы жерге сіңіп, өзен көлдер тасымады, ал айдындардың арнасы жыл сайын тарылып барады. Тәжірибелі мамандар енді климаттық өзгерістерге бейімделу қажет деп дабыл қағуда. Жауын-шашын аз түскен маусымда астықты қалайша мол алуға болатынын өңірдегі тілшіміз Гүлнұр Мұратқызы біліп қайтты. Синоптиктер биыл бидайдың масақ жайыр шағында жаңбыр жаумай ылғал тапшы болады деп болжайды. Сондай-ақ жаз айларында ауа райы әдеттегіден 1 градусқа жоғары болып, аптап ыстық қыспақ қалмақ. Мұның үстіне облыс аймағындағы өзен көлдерде су аз, ал ірі су қоймалары жартылай бос тұр. В течение лета мы ожидаем температуру воздуха. Маусым, тамыз, қазан айларында облыстың біраз бөлігінде жауын-шашын нормадан аз түседі. Шілде мен қыркүйекте нормаға жуықтайды. Сарыкөл, Меңдіқара, Федоров аудандарында топырақтағы ылғал дәннің өзегін жарып шығуға жеткілікті болса, ал Федоров, Әулекөл, Қарасу, Денисов аудандарында тапшылық бар, 50 миллиметрден аспайды. Жалпы диқандар жер ананың қар суын бойына сіңіріп алғанына наразы. Агрономдар құрғақшылықтан қысылмай шығу үшін ерте көктемнен қамданған. Лагу на замок. И вот мы сейчас этим занимаемся. Ылғалды құлыптап қою керек. Ең бастысы, ылғал сақтау жұмыстарын дер кезінде жасауымыз қажет. Сонда орташа астық алуға мүмкіндік бар. Қазір біз сонымен айналысып жатырмыз. Ауыл шаруашылық тәжірибе станциясының басшысы Рүстем Молдатаев облыс аймағында климаттық өзгерістер орын алуда дейді. Әдетте 2 жыл егін бітті шықса, 3-ші жылы құрғақшылық болатын. Ал 21-ші ғасырда табиғат таң қалдырумен келеді. 2010-шы жылдан 18-ші жылға дейін, яғни 8 жыл бойы тобыл дихандары мол астық жинаған. Содан кейін 3 жыл қатарынан жеткілікті деңгейде өнім ала алмай келеді. Случится засуха, это вообще беспрецедентное будет 4-й год, да? Биыл 4-ші жыл құрғақшылық қайталанса, бұрын соң көрмеген табиғи құбылысты бастан кешеміз. Онсыз да Қостанай облысында ешқашан 3 жыл қатарынан құрғақшылық болған жоқ. Әдетте 1-2 жылға ғана созылатын. Ылғал сақтай алсақ, егін шығымы орташа есеппен 6 және 8 центнерден оралады. Өңір дихандары егістікке енді кірісе бастады. Алдымен жасымық пен зығыр дәнін сеппек. Ал бидай егуді мамыр айының 20-сынан соң бастайды. Гүлнұр Мұратқызы, Ғабиден Жоқышев, Атамекен Бизнес, Қостанайдан.